қазіргі адамдарға намаз оқы десе, бала шағамды кім бағады дейді. Ақыретіңіз ше? Ертең сіз өлсеңіз, сол бала шағаңыз ары кетсе бір 2 күн, 3 күн жылайды. Сізбенен көріңізге барып жатпайды ол балаларыңыз. Тіршілігін қылады, кетіп қалады сол күйі. Сіз көрде жалғыз өзіңіз жатасыз. Құран-ы Кәрімде айтады. Сол бір күні балалары әкесінен қашады, інілері ағасынан қашады деп айтады. Сол перзентім деп ыстық суыққа батып өскен балаңыз қиямет күні сізден теріс қарап тұрады. Әкем мені көрмей-ақ қойса екен, өзімнің сауап амалым өзімде ғана қалса екен, мына кісі маған қарамаса екен деп теріс қарап тұрады.